Қазалы татулығы ұйыған, жастары жасампаздыққа ұмтылған киелі өлке. Сан ұлтты бір арнаға тоғыстырған ауданда 10-нан астам ұлттың өкілдері тату-тәтті күн кешуде. Олар өз салт-дәстүрі, тілімен қоса қазақ халқының да ұлттық құндылықтарын қадір тұтады. Бірлікті ту еткен, тірлікті түлеткен өңірдің мамыражай мерекесіне тілшіміз Тәжімұрат Әлжанов қатысып қайтты. Көкке көгершін ұшырып, елдің бейбітшілігін тілеп тұрған мына бүлдіршіндердің арманы асқақ. Мүмкіндігі шектеулі балалар науқастығына айығатынына үмітті. Орталықта туа бітті сал ауруымен тіл мүкістігі бар 74 бала біліммен ем алып жатыр. Талапты өрендер бірлік мерекесінде қабілет қарындарының өзгелерден кем түспейтін өнерлері арқылы паш етті. Жалғыз мектепке ғана дайындамаймыз балдарды. Біздің орталықта оңалту қоса жүрет. Яғни ДЦП-ның ауыр түрлеріне келген балалар, сал ауырын ұшырған балдар жәймендеп бірінші, жаңа айтады, екінші қадамды жасап жатырмыз. Бұл біздің ЛФК мамандарының жақсы нәтиже көрсеткенінің арқасында дейм. Тіпті бұл жерге өзге облыстардан келіп ем қабылдаушылар бар. Өткен жылы ғана жұмысын бастаған орталық 10-нан астам баланың қатарластарымен бірге мектепте білім алуына мүмкіндік жасады. Осыған келген әйтеу жақсы болып жатырмыз. Осы кеңінен өрлей берсін дейм. Бірінші май мерекесі құтты болсын, бәріңізге де рахмет. Алтындай уақыттарыңды бөліп, балаларымыздың қуанышына ортақтасып келіп жатқан. Мереке аясында Қазалы топырағының тумалары арасында футболдан турнир ұйымдастырылды. Аладоп бәсекесіне Қазалы ауданынан екі команда және еліміздің әр өңіріндегі жерлестерінен құралған замандастар Астана командасы қатысты. Татулық пен достықтың үлгісін көрсеткен бәсеке жоғары дәрежеде өтті. Бұл енді бірінші жастарды спортқа алу, ардагер спортшылардың осы кезге дейін алды 60-тан асқан, ең кішісі 45-46-та. Әлі күнге дейін осы спортпен шұғылданатынын білдіреді. Бірнеше жерде осы турнир өткен Қостанайда, Астанада, Алматыда, Қызылордада осы 10 жылдық мерейтойымызды біз Қазалыда туған жерімізде өткізгіміз келді. Барлық командаға сәттілік тілейміз. Мамыражай мереке орталық алаңда жалғасты. Барлық ұлт пен ұлыстың дәстүрі жаңғырды. Берік бірлігіміз бен тату достығымыздың дәнекерінде болған шарада әнді айтылды, биде биленді. Ардақты ағайын, бүгінгі мереке сан ғасырлар бойы Қазақтың кең байтақ даласында мекен еткен ұлттар мен ұлыстардың ынтымағы одан әрі нығайып, арман тілегін бір ғана қостыратын күн. Бүгінде мерейлі мерекеге әр отбасыға мол бақыт, ашық аспан, бақ береке тілеймін. Ішкі татулығымызбен берік бол, еліміз еркіндей берсін. Мерекеден мерекеге жақсылықпен, жаңа табыспен жете берейік. Бұл мереке көпұлтты халқымыздың тамаша дәстүріне, бейбітшілік пен өзара түсіністің символына айналғандығымен ерекше. Сондықтан жиналған жұртшылық алғаусыз тілектерін айтып, бірліктің баянды болуын, елдің тыныштығын тілесті. Біз әже көрген адамбыз. Әжеміздің айтуынша, біз Қазалыға баяғы революция кезінде, қуғын сүргін кезінде ата бабаларымыз сол Совет одағының қуғыншылығынан қашып осы Қазалы жеріне келіп қоныс тіккен екен. Қазақ халқымен кең құқылы, тереземіз тең, керегеміз кең болып тату тәтті өмір сүріп келе жатқан жайымыз бар. Біздің баға жетпес байлығымыз бабалардан өсет боп қалған халқымызға қасиет боп қонған береке бірлігіміз, ал құнды қазынамыз тарих табыстырып тағдыр тоғыстырған халқымыз. Қазалықтар ынтымақ һәм бірліктің бекемдігін осылай дәріптеді. Тәжімұрат Әлжанов, Ахан Әлиев, Төреханқожа Ахметов, Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан.